Елімізде баспанаға мұқтаж азаматтардың саны 4,5 миллионға жеткен. Ал алдағы 7-8 жылда олардың саны 10 миллионға дейін артуы мүмкін. Мұны сала мамандары әлемде болып жатқан геосаяси жағдаймен және құрылыс материалдарының қымбаттауымен байланыстырады. Оның үстіне елімізде ондай материалдар өндірілмейді және импортқа тәуелді екенімізді ескерген жөн. Сондай-ақ отырыста ипотекалық бағдарламалардың жалпы халыққа емес, тек белгілі бір әлеуметтік осал топтарға қол жетімді екені айтылды. Айта кетейік, тұрғын үйді сатып алу қол жетімділігі бойынша 113 елдің ішінде Қазақстан 33-ші орында тұр.